Конституцияны жаңарту, жалпы ол әлемдік тәжірибе, қандай да бір экзотикалық құбылыс деп оны қабылдауға болмайды. Жалпы қазіргі кезде әлемдік мына қауіптерге сәйкес әр ел, әр мемлекетте конституцияны жаңарту ол жаңағыдай өзінің әр мемлекеттің құқығы. Жалпы енді адамның әртүрлі құбылыстар болып жатыр, мына сыртқы қауіптер болып жатыр. Сол үшін адамдардың құқықтарын күшейту, биліктің мысалы жауапкершілігін арттыру мақсатында ол әрбір ел өзінің конституциясын жаңартып, тиісті өзгерістер енгізеді. Енді 21 ғасырда 90-ға жуық мемлекет жаңа конституция қабылдаған, көптеген жүздеген ел парламенттері конституцияға өзгерістер енгізген. Біздің енді мына осы өзіміздің жаңа конституциямыз былтыр ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев арнайы парламенттік реформа аясында тиісті жаңағы үндеу жолдаған халыққа. Сол реформаның аясында парламенттік жұмыс тобы құрылып, одан әрі конституциялық комиссия құрылып, осы 6 ай ішінде тиісті талқылаулар болып, қазіргі кезде енді әрбір комиссияның отырысы ол ашық түрде жарияланып, тиісті онлайн формат түрде өткізіліп жатыр. Әр адам өзінің ұсынысын айтып, өзінің жаңағыдай көзқарасын айтуға мүмкіндігі бар. Ол комиссияның құрамына тиісті белгілі конституциялық заңгерлер кірген, тиісті қоғамдық бірлестіктердің мүшелері, жалпы депутаттар, көптеген әртүрлі қоғамның саласындағы өкілдері сол комиссияның жұмыс тобына өзінің жаңағыдай үлесін қосып, тиісті осы өзгерістер талқыланып жатыр. Қазіргі кезде енді менің ойымша жаңа конституция ол өзінің жаңағы заманауи талабына сай келетін тиісті негізгі құжат еліміздің. Сол үшін енді жаңа конституция қабылданғаннан кейін біздің еліміз осы жаңа дәуірге түсіп, жаңа реформаларға өзінің жаңағыдай жолын бағыттап, тиісті оң нәтиже көрсетеді деп сенімдімін. Қазір енді жалпы жаңа конституцияның аясында тиісті барлық 84% осы өзгерістерге ұшырайды. Мысалы, адам құқықтарына қатысты ол преамбуласында көрсетілген, мемлекеттің ең құндылықтары ол адамның құқықтары мен бостандықтары деп айқындалған. Тиісінше енді бұл жаңа конституцияның аясында парламенттік реформа жүзеге асырылады. Ол 2 палаталық парламенттің орнына бір мысалы парламент болады, құрылтай. Содан Қазақстан халқы одағы, тиісті енді жалпы адвокатура жүйесі, омбудсменнің осы жаңа конституцияға енгізу, ол енді заманауи талаптар деп есептеймін.